Kurgöylük'ün Burcu'nun söylemesi biz aslında bombasıydı. Yedinizde farklı olsa Kazakistan'da Japonlar bulmuşydı. Kazakistan el bulmuşydı zaten. Bunun cihazının mağazı öde kuştu. Bunu silah görüp silah atır, rahmet. Ben 1913 yılında 1914 yılı Kantar ayında askerliğe aldım. Sonradan Stalingrad Amarın'ın meydanında katlaştım. Bistirmin tankı olup, tank rövüşü olup. Sonra Stalingrad'da Yemiz Tıpır Kureli Başkası'nı hayatım falan orada biraz hızlı verdim. Bu da gün yararlı olup, miniskatik oldum. Yerinde istedim, beni tazarttım. 600'da beni tazarttım. Sonra Arlamıs'ın Kursk'ı buna değildi. Belarus'ı, Polş arakalı Germanya'ya gittim. Germanya'nın şişesinde barğında şehrinde bir de çalıştırdı. Вот она проклятая Германия деп. Қандай тауы сөздер. Содан Берлиннің шұрмына қатынастық. Бірінші май күні соғыс бітті Берлинде. Өте үлкен қуаныш болды. Мейрам той болды. Тоғызыншы май күні енді осы жеңістің күні деп есептеледі. Бұл маңыз өте күшті. Одан кейін қайтадан 10-шы класқа түсіп бітіріп 10-шы класты сөйлеп институтқа жұмыс істедім. Енді университет қатты сыйлайды. Әсіресе ректор өте қатты сыйлайды. Жолдастарым бәрі менің шәкірттерім қатты сыйлайды. Мен еңбегімді бағалайды. Бұл агроуниверситеттің маңызы күшті. Қазақстанда бірінші университет. Ауыл шаруашылығы мамандарын дайындайтын. Сондықтан мына осы институттың несі бойы дұрыс, жақсы оқып, маман болып елімізді көркейтуге қызмет істеуге жеңіс күні құтты болсын. Университет жасай берсін. Оқытылған балалар аман болып, жақсы маман болсын. Мұғалімдер, профессорлар, аяншылық қызмет істеп, университеттің атын шығара берсін. Бұның да маңызы өте күшті. Өйткені елді қорғау керек. Айтады ғой, жау жоқ деме, бөрік астында деп. Сондықтан әскерде жүрген біздің солдаттар, офицерлер жақсы қызмет істеп, елімізді қорғауға шын ниетімен кірісу керек. Сөйтіп жатыр енді менің отан қорғаушылардың күні құтты болсын. Жасай берсін біздің Қазақстан армиясы. Военная кафедра Казахского национального аграрного университета была создана приказом министра обороны еще СССР в 1946 году, в декабре месяц. В этом году и получением независимости, приобретением независимости государства, создание вооруженных сил, военная кафедра в прошлом году отметила 20-летие. За период существования военной кафедры было подготовлено около 60 тысяч офицеров запаса, которые служат в различных регионах нашей страны. На сегодняшний день, в тяжелое время для вооруженных сил, когда был кадровый голод, студенты, офицеры запаса аграрного университета были призваны в ряды вооруженных сил, и сегодня они, многие из них служат в рядах вооруженных сил и занимают высокие посты и должности. На сегодняшний момент военная кафедра является одним из лучших. В прошлом году на соревновании Айбын 2016 мы заняли первое место среди всех военных кафедр. Благодаря ректору нашего университета, академику Исполову, он особое внимание уделяет подготовке военных кадров, обеспечивает материальной базой и всегда в центре внимания мы находимся под его пристальным контролем. А также на вопросы подготовки студентов не раз рассматривался на заседании ректората. И все вопросы, которые мы выставляем, всегда решаются положительно. Сегодняшнее мероприятие – это дань
отдание воинской почести, чести тем ветеранам, которые стояли, победили на той суровой войне, когда и многие из наших казахстанцев принимали участие. Сегодня военно-патриотическая работа специально для ветеранов и для студентов. Совместно будет организовано это возложение венков. Затем мы будем показывать военные виды спорта, выступления военного, значит, рукопашного боя десантников, а также, естественно, будет солдатская каша, посвященная именно нашим ветеранам. Бүгінгі жеңісіміз отан қорғаушылар күні, барлығымызға құтты болсын. Осындай ата-бабаларымыздың арқасында жеткен жеңіс күніміз құтты бола берсін. Жеңісіміз құтты болсын. Тек қана елімізде амандық, көк байрағымыз көк аспанда желбіреп, ашық аспанда желбірей берсін. Маған керегі көк тудың желбіреген.